Сәрсенбінің сәтті таңында қайырлы таң бағдарламасынан көретіндеріңіз. Баланың бойындағы бар қасиеттің қалыптасуы жөргекте жатқаннан ақ басталады. Қамыр илеудің дұрыс әдістері. Дзюдодан Парижде өткен үлкен дулыға турнирінде біздің спортшылар қандай нәтижеге қол жеткізді? Және аталмыш турнирде Қазақстанның намысын қорғаған жерлесіміз Руслан Мусаевпен сұхбат. 6 кездесу бердім. Сөйтіп бірінші кездесуде чех баланымен, Мусил дейтін чех баланымен Мазарев пайымен оттым. Әуезді ән пайдалы кеңес әсерлі сұхбат, мұның барлығы таңғы шығарылымда. Ендеше таңғы сағат 7:30-да бізбен бірге ояныңыздар.